Өскемендегі үміт балалар үйінде үлкен мереке орталықтың тәрбиеленушілеріне мейірім қайырымдылық акциясы ұйымдастырылды. Бұл жиында әлеуметтік қызмет, құрылыс басқармасы мен білім басқармасының өкілдері бас қосты. 12 балаға патронаттық көмек көрсетті. Бұл бастама ата-ана қамқорлығынсыз қалғандарды қолдауға бағытталған өзара ынтымақтастық орнататын әлеуметтік шарт. Жалпы бұл шараның бізге балаларға беретін жемісі өте көп, себебі тек қана олардың есеп шотына ақша ғана түсіп қоймай, соның нәтижесінде олар тұрғын үйге қол жеткіз алады. Сонымен қатар бір жағынан үлкен ағаларының, әпкелерінің келіп, ақыл кеңестерін бір енді наставник ретінде ол кісілер келіп, балалармен әңгімелесіп, ары қарай болашақта мүмкін мамандық таңдауда, жұмысқа орналасуда өздерінің септігін, көмектерін тигізуі мүмкін. Мұндағы тәрбиеленушілердің алға қойған мақсат үлкен. Олар көмек көрсетіп отырған ұйым өкілдеріне алғыстарын білдірді. Мерекелік көңіл күй сыйлап, шағын концерт ұйымдастырды. Мейірім акциясының маңызы зор. Балаларға әрдайым қолдау көрсетіп отыруда маңызды. Осы бастама арқылы біз ата-ана қамқорлығын сықалған балаларға әлеуметтік көмек көрсетіп қана қоймай, мейіріммен қолдау көрсетпекпіз. Мейірім шарасы аясында үміт орталығы мен мекемелер арасында әлеуметтік қолдау көрсету бойынша екі жақты келісімге қол қойылды. Бұл контракт арқылы біз үлкен ынтымақтастық орнаттық. Үміттен түлеп ұшқан балалар ары қарай да өздерінің көмегін алады. Қоғамға бейімделуін, ортамен байланысын жан жақты қалыптастырамыз. Ең бастысы балалардың жарқын болашағы. Өздерінің күлкі кетпеуі біз үшін маңызды. Мейірім акциясы өңірде әрі қарай да жалғасады. Досжан Мұхамедқали, Фатима Атлейханқызы, Мақсат Нығыметов, Алтай Ақпарат.